Бұл видеоға лайк, комментарий қажет емес. Бар болғаны, көптеген оқырмандардың сұрауына байланысты мен сіздерге қазір пост шығарып отырмын. Ассалаумағалейкум, құрметті жақсыларым! Естеріңізде болса, осыдан бір апта бұрын Қазақстан Республикасы Атырау қаласының азаматы Пан Герман мырзаның Оңтүстік Корея еліндегі өлімі туралы сіздерге ақпарат беріп, мәйітті Қазақстанға жіберу үшін және аурухана қаражаттарын төлеу үшін қайырымдылық жасаңыздаршы деп сіздерден көмек сұраған болатынмын. Аллаға шүкір, бірінші Аллах, екінші сіздердің көмектеріңіздің арқасында Пан Герман мырзаны Атырау қаласына, туған жер топырағына тапсырдық. Әрқашанда мұсылманның басына іс түскенде менің жанымнан табылатын достарым, біздің қорғаушыларымыз, заңгерлеріміз, қолдау көрсеткен барлық жандарға Аллах разы болсын. Және мен ерекше алғысымды Қазақстан Республикасының Оңтүстік Корея еліндегі елшілік өкілдеріне және сол жердегі жігіттерге, қыздарға айтқым келіп тұр. Шынымен, мен бұл жігіттердің, бұл ағаларымыздың жасап жатқан жұмыстарын көріп жүрмін. Барлықтарыңызға рахмет, сіздерден Аллах разы болсын. Сегодня, 9 марта, мы получили нашего брата Пан Германа. И хочу поблагодарить всех, кто принимал участие в вывозе из Кореи нашего брата. Всем большое спасибо. Маған сеніп тапсырған аманаттарыңыз барлығы өз орнына жетті. Маған сенім білдірген барлық мейірімді жандардан Аллах разы болсын. Ауырмаңыздар, аман болыңыздар. Ең бастысы, мұсылмандардың бірлігі кетпесін, ағайын.